тыныштық пен береке бірліктің себебімен жыл өткен сайын еліміздегі құлшылық үйлерінің саны артып келеді. Еліміздің ең алып мегаполисі Алматы қаласының аумағы кеңейгенін білеміз. Соған байланысты, мұндағы мешіттердің саны 48-ге жетті. Соның бірі Наурызбай ауданына қарасты Қарағайлы шағын ауданындағы ғибадат үйі. Жалпы мешіт деген біздің қазақтың мұсылманның ұғымында сәжәда сөзден шыққан, яғни сәжде етілетін орын. Алтын басын адам Аллаға иіп, жан дүниесін, жүрегін жаратқанға байлау. Адам бір сәт дүниеден өзін босатып келіп, Құдайдың үйіне кіріп, таудай күнәсімен келіп, «Я Алла, мені кешірші, Алла, мені рахымыңа бөлі» деп Аллаға мінәжат жасайтын қасиетті Алла Тағаланың жер бетіндегі бір үйі, яғни орын. Біздің осы мешітіміз бұрында қазақ егеменді ел болып еңсесін көтергенде 91 жылдан кейін бұрынғы бас мүфтиіміз Ратбек Қажы келіп, осында қазық қағып, халифа Алтай марқұм атамыз келіп, осы мешітке батасын беріп, ауылдың ақсақалы Бұлғым деген ата болған екен. Алдында біраз үлкен осы бүкіл ауылдастар, осы Қарағайлы ауылының азаматтары, тұрғындары осы мешіт болады деп, осы кең қып ауласын алып, жолдың бойында, таудың етегінде, таза ауада, әдемі жерде жайғасқан. Мешіт мекені. Қарағайлы мешіті Алматы қаласының оңтүстік батыс жақ шетінде орналасқан. Қали Нәдіров көшесінің бойынан орын тепкен құлшылық орны, жергілікті тұрғындар үшін де, Қарағайлыны басып өтетін жолаушылар үшін де өте ыңғайлы. Алла үйінің көк күмбезі жер үйлердің арасынан айшықталып көрініп тұрады. Мешітіміздің қасында медресенің орны бар. Бұл медресенің орны, Алла разы болсын, бір осыдан 3-4 жыл бұрын бір кісілер Алла разылығы үшін тұрғызған. Соны келешекте осы жылы болмаса келесі жылы Алла қаласа соның орнын медресе, оның үстін жатақ орны, ол тек қана шәкірттерге емес, ұстаздарға да жаңағы сырттан алыстан келіп қиналмайтындай деңгейде жақсы қазіргі заманға сай бір үлкен медресе салсақ деген ойымызда бар. Құлшылық орнында қызмет ететін дін қызметкерлерінің ерен еңбегі арқасында жақын маңда тұратын тұрғындар иман жолына бет алған. Төрт жағындағы көршілер түгелімен мешітке келіп құлшылықтарын өтейді екен. Алла үйінің қолайлы орынға орналасуы Қарағайлы шағын ауданындағы көптеген жүректерге иман шуағының ұялауына өз септігін тигізді. Жалпы мешітіміздің қазіргі әл-ауқаты, қазіргі жағдайы жаман емес, шүкір. Ұйымдастыра білсең, уағыз айта білсең, халық үшін, мешіт үшін бір жанашыр болып, мешітті көркейтіп, еңбек етіп, мешіттің тазалығы, мешіттің жылылығы, мешіттегі ұстаздар, сабақ оқу, бес уақыт намаз, өз уақытында азан айтылу, осының барлығын жасап жатқан кезде халық өзі көріп, халық өз бағасын беріп, келіп барлығы менен қандай көмек, не істейін деп, қазір Аллаға шүкір сол ұйымдастырудың арқасында біраз жетістіктерге жеттік. Мына осы бөлмені соқтық, ар жаққа бір дәретхана салдық, балаларды жатқызып, қазір 10 балаға Құран жаттатып жатырмыз. Күніге жұма сайын осында апталық шай беріп, иман шайы, сұхбат, сосын барып сәрсенбінің сағындырған сұхбаты деп үлкен белгілі ғұлама, ғалым, ұстаздарды аптада 2-3 күн мешітке шақырып, олар уағыз айтады. Артынан біз бүкіл ауылды жинап келіп, жамағатқа қатысып, шай ішіп, имандасып, осылай арқайым арқа жарқа болып ауылдың адамдары солай тарқасып жатады. Мешіт тарихы. Қарағайлы шағын ауданы бұдан бұрын Чапай деп аталған. Бұл жер Алматының Таусамалы ықшам ауданының жоғарғы жағында жатыр. Өткен ғасырдың 80-ші жылдарының өзінде ауыл тау бөктеріне қарай созылып, бау-бақша салу мақсатында алматылықтарға бөлініп беріле бастаған. Берілген жер телімдерінің біріне 1988 жылдың жаз айында Алла үйінің қазығы қағылыпты. 1988 жылдан бастап осы жердің құрылысы белгіленіп, мешіт орны белгіленіп, біздің сол дін басы мүфтиіміз тағайындалғаннан кейін сол жерде осы Қарағайлы бұрынғы Чапай еді, аты Қарағайлы ауыл мекеніне сол жер бөлініп, осы жердегі бас прораб Бейсенбаев Тұрсынхан, менің туған бауырым, ағам, сол кісі келіп, жаңағы Хазіреті мүфти Ратбек Қажымен бірге келіп, осы жердің қазығын қаққан 88 жылы жаз айлары болу керек.
Содан бері сол бірінші құрылыста мынау өз мешіттің бірінші қабатына бірінші кіреберіс бөлмелес бөлініп салып, содан кейін 2002 жылы қайтадан мынау өзгеріске ұшырап, реконструкция деп жасалып, қайтадан кеңейтілді, халық көп тола бастағаннан кейін. Иншалла енді мынау қазір жұмада адам көп толады. Екі мешіт бар ауылымызда, жаңадан салынған жоғарыда мешіт те бар, бірақ дегенмен халықтың ынтасы, ықылас ниеті мол. Алғашында қазіргі мешіттің бір бөлігі ғана іске қосылған, шамамен 200 адамға шақтап тұрғызылған құрылыс жыл өткен сайын тарлық ете бастапты. Жұма және айт намаздарына ел көп жиналатын халге жеткенде, Алла үйінің бастапқы сәулетін өзгертуге тура келген. Мешіттің екі терезесінің орнына есік жасалып, батыс жақ бөлігіне негізгі зал қосылды. Құрылыс барысы былай болды. Мына катлаван қазылды, жердің шұңқыры қазылды осы жерде. Мына жерде екі терезе болатын, осы екі терезені ойып үлкен екі есік қылып салды. Сөйтіп мына жағы осы бөлмесі қосылды. Бірақ жалпылама құрылыстың әрлеу жұмыстары, жағы қайтадан шатырын жөндеп жасауы, жағы төбесіне күмбезін жасауы, мына жағы минарет жасаудың бәрі осы екінші құрылыста қосылды. Бірінші сапта ол кезде мынадай жағы жылы еден теплый пол дейді ғой, жылы еден несі жақ болды, қолмен жағатын тұрмыз. Ішінде келіп бұрынғы жаңағындай ауылдағы немен тәсілмен үйге ішінде көмір жағып, қолмен солда жұмада бір 7-8 ақ шал аталар келеді, бір 2-3 жас келеді. Ол кезде енді имандылыққа енді халық енді мынау ол кезде де кеңес үкіметі тұрған, егеменді ел болмағанбыз ол кезде. Мешіт сәулеті. Қарағайлы мешіті көрікті құрылыс сәулетіне жатады. Кең аулада, таза ауада ынтымағы жарасқан ықыласты жамағатқа берілген мінәжат орны. Бұл мешіт Наурызбай ауданындағы құлшылық үйлерінің арасында бір ерекшелікпен көзге түседі. Қазақтың ою өрнектерімен безендірілген мешіт іші бір қараған жанның өзіне ерекше әсер қалдырады. Мешіттің сәулеті көрінісі бір күмбезді, екі мұнаралы, жәнінде бұлай бөлек тағы да үшінші ұзын мұнара жасаған. Себебі мұнара бұл мұсылмандылықтың символы. Мысалы бізден шетелден бір өкесе, ұзын болып біздің мұнаран көрінгізе, бұл мұсылман ел екен ғой деп. Және ол неден ұзын бүкіл ауыл еститіндей азан шығады. Күніге 5 мезгіл Алла ұлықталады ол жерде. Және мешіттің іші 400 адамға жуық сиымдылығы, және ішінің барлығы әдемі қазақи нақышта ою өрнектермен өрнектелген. Және бұның жаңағы үлкен жаңағы жарық беретін шамдары, одан қалса жаңағы михрабы, минбары, ішінде Алла Тағаланың қасиетті арабша Құран аяттары жазылған сондай бір жақсы нелер бар. Және бір жағын өзіміз бөлдік, әйелдер намаз оқиды, ортасына жағына тақта парта қойып, келген халықты сауаттандырып, негізгі діни мағлұматтар береміз. Және біздің мешітте күнделікті 5 уақыт намаздың түскі намазынан кейін Құранды оқып, оны қазақша аудармасын бүкіл бастан аяқ 114 сүрені осылай түсіндіріп жатырмыз халыққа. Құран не дейді? Құдай не деген бізге дегендей тәпсірімен. Сосын барып, құфтан намаздың алдында құптан соңғы намазға азан шақырылып, кейіннен кейін жарты сағат уағыз насихат айтылады аптаның 7 күнінде. Мешіт жамағаты. Мешіттегі 5 уақыт намаз жамағатпен оқылады. Күндізгі намаздарға төңіректегі тұрғындардан 20-ға тарта кісі келіп құлшылықтарын өтейді екен. Ғибадат үйінде қызмет ететін дін мамандарының айтуынша, ақшам және құптан намаздарында 2 сапқа дейін жамағат жиналатын көрінеді. Түрік, ұйғыр ағайындар тұрады, және қазақтар осы үш ұлт көбінде мешітке келеді. Сосын жалпы 5 уақыт намазға бір 20 шақты жамағат келеді. Қазір күн санап қаны көбейіп келе жатыр. Және жаздың күні мектеп біте сап, осында балалар деген бұрыннан қалыптасқан әдет екен. Қазір Аллаға шүкір 50-ге жетті саны. Балалар келіп осында ауламыз кең, ойнайды. Мына көрші балалар күнде сабақтан кейін мешітке келіп ойнап жүріп, 10-20 сүре жаттап кетеді сол балалар. 50-ге жуық балаға жар жасайын лагерь ұйымдастырамыз. Мынерде президенттік парк бар, ойға апарып, тауға апарып, әр неде жақсы оқыған балаларды осы мемлекеттік мықты-мықты жазда жіберетін санаторияларға, демалыстарға жіберіп тұрамыз. Мешіт жамағатымен көрікті деп бекер айтылмаған.
ал Қарағайлының негізгі жамағаты жастар. Біз барған күні жас келсе іске дегендей, Қарағайлы мешітінің жамағаты көктемнің шуақты күнінде аулаға жеміс ағаштарының көшетін отырғызды. Көріп тұрғаныңыздай, жамағат бізде өте үйімшіл. Жаңағы ағаш еккенде де, кешегі қыста қар тазалау болсын, мешіттің кішкентай шаруашылығына өздерінің үлестерін қосылып жатады. Әркім шамасы келгенше рухани болсын, материальный, моральный өзінің жағдайларын жағы көмектесіп жатады. Онымен қоса қарт кісілер бізде көбінесе жұмада, сосын басқа да намаздарда келіп тұрады, күндізгі намаздарда. Оларда бізде мына жерде неше түрлі ағайындар бар, тек қана қазақ емес, түрік ағайындар, ұйғыр ағайындар, олармен жақсы, өте жақсы үйімшіл жаңағы бір бөлінбей, бір деңгейде жұмыс жасаймыз. Мешіттегі дәрістер. Қарағайлы мешітінде құлшылық түрлері түгелімен орындалады. Сонымен қатар мұндағы имамдар діни ілімге де ден қойған. Атап айтқанда Құран, хадис, ақида, фиқх пәндері бойынша аптасына 6 күн бойы дәрістер жүреді. Қазіргі күнде бізде ер адамдар жамағатынан жалпы 35-тің үстінде тұрақты шәкірттеріміз бар. Осы Құран кәрімді үйреніп жатқан. Қазір Құдайға шүкір, біздің мешітіміздің қасында осы балалардың, иә, осы бауырларымыздың Құран жаттауына тиімділік болу мақсатында арнайы бөлме әзірлеп, соған арнайы жағдайларын жасап, шамамыздың келгенше жатағы, тамағы тегін, оқуы тегін, Құран жаттау курсын ұйымдастырып жатырмыз. Бұл қазіргі күнде бізде 12 шәкірт ілім алуда, Құдайға шүкір. Енді бізде мынау өзіміздің бас имамымызға Алла разы болсын, сол кісінің ұйымдастыруыменен бірінші Алланың қуатында, сол кісілердің ұйымдастыруында азда болса, жаңағы хадиске амал етіп, осы қасиетті дініміздің кәламулла болған қасиетті Құран кәрімнің кең жайылуына үлесімізді қосудамыз деп айтуға болады. Әрине, Құран кәрім сүрелерін жаттау негізгі сабақ ретінде бекітілген. Құран курсына қабылданған 12 шәкірттің барлығы да қасиетті кітабымыздың біраз бөлігін жаттасақ деген ниетпен келген. Солардың бірі Жамбыл облысы Малдыбай ауылының тұрғыны Дәулет есімді жігіт. Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы Малдыбай ауылынан келіп отырмын. Осында білім ашу сауатына, Қарағайлы мешітіне, сол осы жердегі енді өзімнің кішкене болса да ілімімді жоғарылату үшін ауылдан бала шағамды енді 2 айға қиып, Алла жолында иншалла сауат ашуға ниеттен. Бұл жердің енді ұстаздарымыз, бас имамымыз бәрі жақсы, білімді өте жақсы береді. Өте үлгілі ұстаздар. Және де мынау мұсылман бауырларымызға айтатынымыз, адаспай тура жолда тура ұстаздардың алдынан дәріс білім алуыңыздарды сұранамыз. Қызылорда өңірінің тумасымын. Мен осында Алматы қаласы Қарағайлы ауданының осы Қарағайлы мешітінде шәкіртпін. Яғни осы Қарағайлы мешітінде жанында сауат ашу курсы ашылған, солда оқимын. Бұл жерде барлық жағдай жасалған. Ұстаздарға рахмет. Осындай жататын жер, тамақ, тегін не Құран дәрістері болады. Сол жерде дәріс алып жатырмын. Бұл жерге келгеніме 2 ай, 2 жарым ай уақыт болды. Қазір Құдайға шүкір 1.5 пара Құран білемін. Алматының жоғарғы жақ бөлігінде Алатаудың етегінде орналасқан Қарағайлы мешітінің тыныс тіршілігі міне осындай. Мешіттің атқарып жатқан барлық қызметін бір күнгі түсірілімге сыйғызу мүмкін емес. Елмен етіне араласып, шамалар келгенше толықтай бір ауданға дін қызметін ұсынып отырған имамдардың ерен еңбегі ескерусіз қалмасы анық. Қарағайлы мешітінің қақпасы кімге болса да айқара ашық.